Қарағанды облысындағы Ақшатау кенті көп жылдан бері ауыз суға жармай келеді. Қазір ауыл тұрғындарының күні жалғыз су скважинасына тәуелді. Оның өзі жиі тартылып тіршілік нәрі жетпей қалады. Жергілікті билік 35 шақырым жерден су тасып беріп амалдап отыр. Әріптесім Руслан Нұрланұлы мәселенің мән-жайын анықтап көрді. Ақшатау кентінде бір емес екі скважина бар. Қазіргі таңда соның біреуі жұмыс істеп тұр. Алайда елді мекен төңірегіндегі жерасты су қорының аздығынан кекезде тұрғындарға тіршілік нәрі жетпей қалады. Мұндай жағдайда жергілікті билік ауыз суды көршілес 35 шақырым қашықтағы Ақжал елді мекенінен тасып беріп отыр. Кенттегі 1000-ға жуық тұрғын осы жалғыз скважинаға қарап отыр. Оның суы резервуарды еш толтыра алмайды. Жазда суы тіпті тартылып елдің аңқасы кебет. Ал бау-бақша дегенді жұрт мүлде ұмытқан. Су жетпейді. Бізге мынау Ақжал деген осы 35 километр. Мынау содан тасып береді. Енді бір айдың ішінде шайнек алып шыға келеді. Мен ойымша мынау Ақстадың астының бәрі не ғой, шахта ғой. Осы жерден 7-8 километрге шейін кетеді шырықты. 4 горизонт. Соның шахта соғып атып кеткен. Он соның суы ана неге біздің су алып отырған неге қосылды деп ойлаймын. Соңғы жылдары су деңгейі тіпті түсіп кеткен соң мұндағы мектеп пен әлеуметтік нысандар орталық құбырдан ажыратылған. Соңғы екі жылда енді бізде судың деңгейі төмен түсуіне байланысты бізге суды мектептің ішіне машина арқылы жеткізіп береді. Сондықтан енді су ішіне кіріп тұрған жақсы болар еді. 2018 жылы жергілікті бюджеттен қаржы бөлініп, жерасты су қорын есептеу үшін бірнеше жерден ұңғыма қазылған. Бірақ оның біреуінен ғана аз мөлшерде су шыққан. Маңайда 35 шақырым жердегі жәмші жерасты көзінен басқа мол су қор жоқ. Ол аумақтан тартылған құбыр әбден ескіріп істен шыққан. Жаңасын салуға кемі 2,5 миллиардтан астам қаражат қажет. Әрі судың құны бірнеше есеге қымбатқа түспек. Халықтың пайдаланып отырған суы 35-40 кубқа дейін де кетіп қалады. Резервуарды толтырып беріп отырамыз. Алайда енді көпшілігін сұрап отырғаны үйге тарса екен де. Бірақ үйге тартуға, яғни су жіберуге мүмкіншілік жоқ. Неге өйткені дебит жоқ деп отырып қой. Қазіргі таңда енді қолма-қол мынандай шешім болады деп айта алмаймыз. Қазір бар дүниені осы сақтап отырамыз. Осылай тиісті жұмыс. Бірақ халық ауызсусыз қалмайды. Жалпы шет ауданында 61 елді мекеннің 80%-дан астамы сумен қамтылған. Өткен 2023 жылы 6 ауылға құбыр тартылған. Алайда оған Ақшатау кенті ілікпеді. Биыл да жоспарда жоқ. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.